Елімізде білікті кадр дайындау мен кәсіптік білім беру нормалар туралы заңнамаға өзгеріс енгізілуі мүмкін. Бұл туралы мәжіліс отырысында депутат Бақытгүл Хаменова сөз етті. Оның негізінде нарыққа керек мамандықтарды екшелі оңтайланады. Депутаттың айтуынша, Қазақстандағы 460 колледждің 32 мыңға жуық студенті 3 мыңнан аса кәсіп орындарда 80 мамандық бойынша тәжірибеден өтеді. Жиыны 165 біліктілік бойынша дайындалады екен. Заңнамадағы өзгеріске сай дуалды оқыту жүйеленеді, ал біліктік сертификаты бәсекеге қабілетті ортада беріледі. Сондай-ақ модульдік оқу бағдарламасына өзгеріс енетін болады. Мысал үшін, 9-шы сынып бітірген оқушы 3 жыл 10 ай оқып бір біліктілік алатын болса, қазір бір мамандықтың аясында 3 біліктілік алады. Мысал үшін, электр-слесар мамандығы бойынша техник-механикті да, техник-электрикті, электр-слесарды да 3 жылда осы 3 біліктілікті алып шығады. Бұрын оқушының білім деңгейіне, білім жағдайының бағалау әдісіне мән берсек, бүгінгі таңда студенттің біліктілігіне, дағдысына, шеберлігіне мән береміз.